қазақстанда өткен тәулікте 747 адамнан коронавирус анықталды шығыс қазақстан облысында 78, қостанай облысында 74, павлодар облысында 73 жағдай тіркелді алматы қаласында 72, ақмола облысында 71, солтүстік қазақстан облысында 68 адамнан қауіпті үндет анықталды нұр сұлтан қаласында жағдай бір шама тұрақталды бас шаһарда 67 адамның сынамасы оң нәтиже көрсеткен өзге өңірлерде жұқтыру деректері одан төмен ал қазақстан бойынша өткен тәулік тәулікте коронавирустан 802 адам емделіп шықты. Пневмонияға өткен тәулікте 17 адам шалдыққан, 51 адам бұл аурудан айықты.